приняли участие в выпускном смотре «Песни из строя». Подготовка проходила достаточно долго и интересно, очень интенсивно. Мы тренировались около месяца. Это было очень сложно, но тем не менее мы смогли добиться того результата, который мы имеем на данный момент. И я считаю, что мы постарались на славу. Наш район Теренколь славится именно девичьим батальоном, потому что у нас очень прекрасные девушки, которые умеют так прекрасно маршировать. Сап және ән байқауына біз тыңғылықты 2 жұма дайындалдық балалармен. Өздеріңіз көргендей, 10 сынып оқушылары барлық қала мектептерін жинап, 2 жұма бойы өз әріптестерімен бірге дайындалдық сап және ән байқауына, және ерудит конкурсына. Соның нәтижесі бойынша балалар дайындалып, мықты дайындалып, осындай үлкен нәтижеге жеттік деп ойлаймын. Бірінші орын алдық осы жарыста. Сап және ән байқауы деген саптық тұрыс, сапта бұрылыста ол қадам тәртіп. Тәртіп керек оған. Сапта түзу тұру керек, қалай бұрылыстар бар. Ол тәртіпке біріншіден үйретті. Ол да мына келешекте 10 сынып оқушылары мектеп тамамдағаннан кейін көбі Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің қатарына қосылады. Сол кезде осы сап және ән байқауы оларға саптық элементтер үйренді ғой. Сол көмектеседі деп ойлаймын келешекте.